Бар шылын, бар ынта шынтамызбен қарсы алдық. Бүгіннен бастап елде бірнеше күн демалыс. Ендеше осы мерекенің естен кетпестей әсерлі өту үшін қайда барып демалуға болады? Әріптесім Назерке Әбдірахманқызы осы сұраққа жауап іздеп көрді. Елорда қонақтары мен тұрғындары алдағы 4 күн демалыста әсерлі әрі мағыналы өткізу үшін не істеу керек? Әрине, Экспо қалашығына барып, еліміздегі бас шыршаны қызықтауға болады. Оның биіктігі 25 метр, диаметрінің өзі 10 метрге дейін жетеді. Ал салмағы 4000 келіден асады. Көз жауын алатын 2000-ға жуық ойыншықпен безендірілген. Бүлдіршіндерге базарлық мұнымен бітпейді. Шыршаның айналасында мұз айдындары мен сырғанақтар ертегілер әлеміне тап болғандай әсер қалдырады. Егер Экспо қалашығына жолыңыз түспесе, Байқоңыр ауданында серуендеуге болады. Онда 5 түрлі мұз қалашығы бой көтерген. Алматы ауданында да сырғанақтың сан түрі бар. Қазақ елі монументі мен президенттік саябақта және Есіл жағалауында да қысқы демалысты қызықты өткізуге болады. Мәселен, Алматы ауданында «Зверополис» деп аталатын тақырыптық жоба ашылады. Онда мультфильмдердегі танымал кейіпкерлердің мүсіні жасалған. Бұдан бөлек қала тұрғындарының президенттік саябаққа да барып тынығуына болады. Қала тұрғындары мен қонақтары тек серуендеп қана қоймай, мәдени шараларды да тамашалай алады. Қаңтардың 9-ына дейін Елорда циркінде мерекелік қойылым ұсынылады. Ал жастар театрында суперсіз спектаклі сомдалады. Келемдеушілерге мұражайлардың да есігі айқара ашық. Жаны операны қалайтындар үшін 4-ші қаңтар күні Ақшақар мен Жетерге жайлы 2 бөлімді балет ұсынылады. Сіздерді Астана опера балет әртістері мен симфониялық оркестр мүшелері асыға күтеді. Қойылымның ұзақтығы 2 сағат 20 минут. Чудесная музыка, такая легкая. Құлаққа жеңіл тиетін әуездігін, жылдам ауысып отыратын декорация. Қойылым сонысымен ерекше. Естеріңізде болса, бұрын кітап беттерін парақтаған кезде көлемді суреттер шыға келетін. Спектакль сол бейнелер секілді көп қырлы. Барышылы осындай ерекше мәдени шаралармен басталып отыр. Театр, цирк, мұражай қызметкерлері қала тұрғындары мен қонақтары демалысты қызықты өткізу үшін тынбай еңбек етпек. Біздің арна ұжымы да қалыс қалмай, үзіксіз жұмыс деп көзқарақты көрерменге маңызды ақпарлар мен ерекше жобалар ұсынады. Сондықтан басты ақпараттық арна қосулы болсын. Назерке Әбдірахманқызы, Марк Брюшко, хабар 24.